Рағайып түні. Рухани жағынан алғанда Рәжәп, Шағбан, Рамазан айлары басқа айларға қарағанда бір төбе жоғары. Берекелі айлар болып табылады. Рәжәп айы келгенде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам былай деп дұға ететін: Уа Алла, Рәжәп пен Шағбан айларын бізге мүбәрәк қылып, аман-есен Рамазан айына жеткізе көр. Рәжәп айының алғашқы жұма түні Рағайып түні деп аталады. Бұл түн Алла тағаланың мейірімі түскен, кешіретін және дұғаларды қабыл ететін түн. Пайғамбарымыз былай деген: 5 түн бар, ол түндердегі оқылған дұғалар кері қайтарылмайды. Олар: Рәжәптің алғашқы жұма түні, Шағбанның 15-ші түні, жұма түні, Рамазан айтының түні, Құрбан айтының түні.